Қазір өлең жазып жүргенім жоқ. 86 жылдан бері қарай көп өлең жаза алмай қалдым. Баяғыдай жас кездегідей керемет романтикалық сарын, жаңа бір үміттер, жарқыраған ертеңгі күнге бір сәулелі көзқараспен қарайтындай болмай қалдым. Сондықтан ба әртүрлі қоғамдағы өзгерістер адамға үлкен әсер етеді. Осылардың бәрі алдыменен кісінің жан дүниесін баурап алады ғой деймін. Поэзия дегеннің өзі қара сөз емес бұл. Өлеңмен айтылатын нәрсені қара сөзбен жеткізу қиын. Қалай болса солай бір нәрсені жазғым келмейді. Поэзиядан өзімнің біраз айтатын ойларымды айтқан секілдімін. Бір айтқан ойды қайталап, оның формасын өзгертіп жазғым келмейді. Жаңа бір сатыдан көрінгім келеді. Сондықтан ондай межеге жете қойған жоқ сияқтымын. Соңғы жылдар енді парламентте жұмыс істедік. Саясаттың әртүрлі қатпырларын бұрын түсінбейтін, сырттай бақылаған болып жүргенменен көп нәрсені біле бермейді екенбіз. Ақындардың өзі сезімге көбірек берілетін халық. Саясаттың әртүрлі бұлтарыстары көп болады екен, солардың бәрінен де өлең жазбай жүрмін. Үшіншіден енді біраз демалайын деп не болса соны жаза бергенменен оқырманмен ортадағы байланыста бір үзіліп бара жатқан секілді болып көрінді. Қоғамдағы өзгерістерде шығармашылық адамдарына да жалпы адамдардың бәріне де қатты әсер етті ғой. 70-80 жыл бойы біздің халқымыз қара халықтың қамын ойлайтын коммунистік партия бар деп солай тәрбиелендік. Пионер, комсомол, коммунистік партияның мүшесі болудың өзі бір үлкен пайғамбарға серік болғандай әсер етіп жүрді. Сол кезде де мен өзімнің көзқарасымды жазған сияқтымын. Сондықтан сол деңгейде қайта-қайта бір нәрсені айналдырып жаза бергім келмейді. Дүниенің бәрі қара су терісі аққандай өзгерді деп айтуға болмайды. Қоғамда жер бетінде жақсы адамдар бар, жақсы ниетімен, жақсы тәрбиесімен солар туралы жазғым келеді. Ылғи жамандықты жаза берудің өзі оқырмандарды да жамандыққа үйрететін секілді менің ойымша. Поэзияда ақыл айтқанды мен оны жақтырмаймын, бірақ ақындардың өзі екі түрлі болады ғой. Біреуі сезімнің ақыны, біреуі ақыл айтудың ақыны. Аспанда қыран ұшып бара жатыр, жерде жылан жорғалап бара жатыр, ана жыландай болма, ана қырандай бол деген жалаң ақыл айту, жалаң үйрету деген поэзияға келіңкіремейді деп өзім ойлаймын, өзім принципім солай. Құрастыруым біледі екен деп, бір ар жағында сезім келмесе, бір мынау таудан аққан бұлақтай сондай болып келмесе, өлең жазудың қажеті жоқ деп ойлаймын. Мен өзімді толғандырған, өзімді әртүрлі сезімге бөлеген жақсылықтар туралы да, қиындықтар туралы да сондай бір жан тебіренісінен тумаса, ол мен үшін поэзия емес. Поэзияның өзі менің ішкі жан дүнием, ауыр ойлар адамның сезімін мүжиді, жоғартады. Сондықтан өтірік бірдемеге қуанған болып, бір нәрсеге жаңағы шаттанған болып өтірік өлең жаза алмаймын. Жаза алмағаныма әрине қиналамын кейде. Пьеса жазам ба деген, бір екі драмалы дүниелер жазам ба деген әуелде бір армандарым бар еді. Соғанда бара алмай жүрмін, себебі мен өзім еркін теңізде жүзгендей жүз алмасам жаза алмаймын, жазғым келмейді. Драматургияның ішкі қалтарыстарын көп білмеймін. Мен ауылда құмда өскен адаммын. Сахнадан бөлек жаңағы менің сахнам ауылдың өмірі, жаңағы театрдың оның ішкі қалтарыстарын білмегесін оған батылым бара бермейді. Бірақ ойларым бар, сол бір екі бір драмалық шығарма жазсам деген. Адамгершілігі бар, ардан аттамайтын, өтірік айтпайтын, жеке басының пайдасы үшін біреудің үстінен аттап кетпейтін сондай адамдарды көрсеткім келеді. Біз өзі жақсылықты көргенмен сондай адамдарды жазуға қазақтың құлқы жоқ. Қазақтың ғана емес, жалпы солай. Ойдан шығарып бірдемелерді құрастырып, қатпырлатып жазғаннан гөрі сондай бір жеке адамдардың жақсылығы туралы жалпы адам болып қалудың өзі қазіргі 21-ші ғасырдың аласапыран адамның болмысына, табиғатқа, жалпы жаратылысқа әсер етіп жатқан сондай қымқуыт кезеңде адам болып о баста қалай жаратылдың солай ананың құрсағынан солай адам болып қалудың өзі бір үлкен ерлік секілді маған. Сондай адамдар туралы жеке-жеке газеттік мақалалар жазып жүрмін, мүмкін кейін шығарармын. Тәуелсіздік алғаннан кейін мен ойладым, біз өзіміздің бір керемет жолымызға түсеміз. Өзіміздің жаңағы 20-шы ғасырдағы бір қазақи жаңағы қалпымызды бұзбай, тамырымызды қырықпай, жіңішкертпей, және басқа француздан, е, жапоннан, е, ағылшыннан кем емес ұлт екенімізді көрсететін бір жаңа жүйеге түсетін шығармыз деп сондай мен қуанып едім. Сондай жүйеге түспей қалдық.
Әуелі адам өзінің ұлтының тілін білу керек. Бізді Құдай тағала не үшін жаратты? Ол әуелде мына ұлттардың өзінің болмысы, тілі, дәстүрі, өзінің табиғаты болмайтын болса, оны бір ұлт етіп жаратуына болатын еді ғой жасағанның. Біз не үшін жаратты? Мысалы, қазақ етіп, е, болмаса, еврей етіп, е, ағылшын етіп деген секілді. Әрқайсының өзінің тарихы болу керек, әрқайсының өзінің тілі болу керек, әрқайсының дәстүрі болу керек.